Армағайын, елімізде балалардың құқығы қорғалып жатыр ма? Жасыратын жоқ, соңғы кездері балабақша немесе мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде тәртіп бұзушылықтар жиі анықталып жатыр. Оны әлеуметтік желілерден оқып, біліп жүрміз. Бұндай бассыздықпен қалай күресеміз? Мамандар не дейді? Әдеттегідей сәлден соң айтамыз, бұл негізінде. Әлеуметтік желілерсіз әлеуметтік мәселелер шешілмейтін болды бұл күнде. Қазір Facebook, Instagram дегендерді ашып қалсаңыз, балаларын қызғыштай қорып шырылдап жүрген ата-аналардың видеосынан көз сүрінеді. Неге? Мәселен, жақында ғана Қызылорда облысындағы ашынған ата-аналардың жан айқайы Алталашқа жетті. Жекеменшік орталықта кішкентайлар суық еденде ұйықтап, мұздай сумен беті қолын жуып жүр. Асханасы да талапқа мүлдем сай келмейді деп ата-аналар шағымданды. Мен жүрегім алып кетті, баламды бірден оятып алдым, қызымды. Сөйтіп, ас дайындайтын бөлмесін іздедім. Осы жер екен деп, сол жерде видеоға салған менмін. Видеоға түсірген менмін. Жаңағы газ баллон тұрды, сосын тұз тұрды, кәдімгі асқа дайындалады деген мәселелер тұрды сол жерде. Бірақ санитарлық талапқа сәйкес емес. Келдім, келгеннен кейін баламның жаңағы полда кәдімгі ұйықтап жатқанын, енді суреттен өздеріңізде көрген шығарсыз, полда ұйықтап жатқанын көріп, шыны керек мен жыладым баламның. Сондай дәрежеге мен ақша төлеп, сондай ғимаратқа мен оқу білім алсын деп беріп отырмын ғой шын мәнісіне келгенде. Айттық қой бағдарламаның басында, бізде әлеуметтік желіге жазба жүктемей, мәселе шешілмейді. Осындай айғай-шудан кейін жергілікті билік мониторингтік топ жіберіпті тексеруге. Ата-аналар айтса айтқандай, мамандар санитарлық талаптың бұзылғанын анықтады. Енді мекеме басшысының ісін құзырлы орган қызметкерлері бақылауға алады. Бірақ оқу орталығының басшысының өз уәжі бар. Айнұр Сүндетованың сөзінше, қол астындағы қызметкер бәрін әдейі ұйымдастырып видеоға түсіреді екен. Сөйтіп оны әлеуметтік желіге жүктеймін деп бопсалайтынға ұқсайды. Осындай ана жерде өзі тамақтың бәрін подстроить ететкенде, сосын суретке түсіреткенде, и сосын неге жібереді? Әлеуметтік желіге жіберемін деп, болмаса маған 500 мың теңге бересіз, анау бересіз. Бұл кісі маған жазған записьтер бәрі бар. Әрине, бұның барлығын тексереді, кінәлілерді анықтайды деп сенеміз. Жалпы осындай оқу орталығы мен балабақшадағы даудамай аз емес. Мәселен, өткенде Маңғыстау облысында дәлізде жүгіріп бара жатқан бастауыш сынып оқушысын мұғалім шапалақпен тартып жібергенде тағы сол әлеуметтік желіден көрдік. Қазір маман жұмыстан шығарылыпты. Қысқасы, осындай ана жерде тәрбиеші бүйтті, мына жерде сүйтті дегендер де көбейді. Неге? Көп адамдар өзінің мұғалімдік болсын, тәрбиешілік болсын жұмысында университетте алған білім ғылымдарынан гөрі өзінің балалық шағындағы көрген травмалармен жұмыс істейді. Яғни бізді ұрды, біз де ораламыз, бізге айқайлады, біз де айқайлағанбыз, бізді қатты ұрды, біз жай ұрыватырмыз деген сияқты сөмен салыстырады. Бұл өте қате түсінік. Тәрбиеші ол бір мамандық, яғни сіз профессионалсыз. Демек, сіздің басыңызда не өтсе де, қандай ортада өтсеңіз де, балалық шағыңыз қандай болса да, сіз әрдайым диплом алған біліміңізге, ғылымға сүйеніп әрекет етуіңіз керек. Сол кезде ғана тәрбиешілер сапалы, зорлық-зомбылық көрсетпейтін мамандар болады. Психолог кезінде осы мұғалім тәрбиеші деген мамандықтарға төмен бал жинап, оқуға түсе алмаған талапкерлердің таңдауына еріксіз ілінген мамандық болғанын атап өтті. Адам өз мамандығына немқұрайлы қараған соң оқуы да немкеттінің төңірегінде болатыны белгілі. Еңбекақылары да аз. Психологтың сөзін еліміздің еңбек сіңірген заңгері қуаттап отыр. Ирак Елекеев: «Бала тәрбиелейтін қызметкерлердің жалақылары төмен. Бұл сапаға кері әсерін тигізеді» дейді. Не себептен? Неге біздің еңбегіміз 20-70 мың теңгелік? Неге? Айтыңдаршы осыны маған. Мынадай байлық бар. Міне, осыны мәселені шешпей, осындай немқұрайлы қарау өзі жұмыста ол бола береді. Себебі оның мемлекеттің беріп отырған, жекеменшік кәсіпкер беріп отырған жалақысы анау. Сол себептен ол басқа да бір жұмыстарын істеуі мүмкін. Бала тәрбиесін бақшаға жүктейтін болды. Қазір атана таңертең ұйқысы қанбаған баланы қалғыған күйінде балабақшаның табалдырығынан аттатып жібереді. Сөйтеді де жұмысына асығады. Күні бойы шаршаған атана кешкісін бақшадан баласын іліп алып әйтеуір жыламаса екен деп қолына смартфонды ұстата қояды. Міне қазіргі тәрбие. Әрине барлығына бірдей күйе жағудан аулақпыз негізінде. Аман болыңыздар.